Ал ағайын, көктем келді. Міне адамзатқа пайдалы өсімдіктердің науқаны басталды өсу. Соның бірі бақбақ гүл, орысша одуванчик деп аталады. Бұл бақбақ гүлдің пайдасы өте көп. Бірінші бұны қалай пайдалану керегін айтып кетейін. Осылай жинап аласыздар. Көлеңкеде 2-3 күн кептіресіздер. Кепкеннен кейін қараңыз, бір 5-6 штугын алып, кепкен бақбақ гүлдің 5-6 штугын алып, жарты литр суға қайнатып, сосын 20 минут тұндырасыздар. Бір 5 минут қайнатып, 5-10 минут қайнатып, 20 минут тұндырасыздар. Содан кейін тамақтың алдында жарты сағат бұрын ішесіздер. Жарты сағат бұрын тамақтың алдында 200 миллиграмнан ішесіздер. Бұның пайдасы өте көп деп айттық. Интернеттен бір қарап шықсаңыздар болады. Қант диабетіне пайдалы, рактың алдын алады. Тас, бауыр мен бүйректің тас құмдарын айдап шығарады. Қанды тазалайды. Керек десеңіздер, адамның температурасы көтерілгенде осыны ішсе, температураны басады. Сол себептен дәріге жүгірмей, Алланың берген осындай нығметтерін пайдаланып, шайдың орнына ішіп отырыңыздар. Ішу курсы 2 апта, бір 15 күн. Негізі ешқандай зияны жоқ, іше беріңіздер. Және каналға тіркеліп отырыңыздар. Осындай бір пайдалы шөптер болса салып отырам. Біреуге бір пайдасы тиіп қалар.